Рухани жұтаңдықтан күмәнді ағым жетегіне еріп, томаға тұйық күй көшкен жандарға теолог мамандардың кеңесі қажет. Төрт масхабтың екшеген сара жолын Мысыр елінде 10 жыл үйреніп, әлемге белгілі ислам ғұламаларынан дәріс алған Данабек Алипбекұлы осылай дейді. Бір ғана 2014 жылы облысымызда теолог мамандардың атқарған жұмыстардың нәтижесінде 30-ға жуық азамат дәстүрлі дінімізге қайта бет бұрған. Тақырыпты тілшіміз Саттар Есімбеков тарқатады. Устанымы ұлт мүддесімен ұйыспайтын діни ағымдарға тосқол қою мақсатында екі ай бұрын тура жол діни бірлестігі құрылыпты. Ондағы өкілдер кертартпа діни ағымдардың зардабын шеккен азаматтарды оңалту үшін арнайы бағдарлама түзген. Жүзден астам білім мекемесінде ата дінімізді дәріптеп, әлеуметтік зерттеу жүргізуде. Сол арқылы күмәнді ағымдарға деген көзқарас, жастардың діни сауаттылығы жалпы оңтүстіктегі ахуал көрініс береді дейді дін қызметкерлері. Тек қана біздің олармен келіспей жатқан жеріміз осы ақида пәнінде ғой, яғни Аллах тағалаға деген сеніміміз де. Пайғамбарымыз айтқан еді, басқа діндегілерге ұқсамаңдар деген еді. Христиан секілді басқа діндегілерге ұқсаудан қайтарған еді, оларға біз ұқсамаймыз деген еді. Енді олардың кейбір сөздерін алып кететін болсаңыз, солардың сенімімен бірдей болып қалып жатыр да. Тура келмейді ғой. Құран кәрімде мысалы көп мағыналы сөздер бар. Оның сырт көрінісінде басқа мағына берсе, негізгі 5-6 мағынаны қамтыған сөздер, оның қай мағынасын Аллах тағала меңзегенін білмегендіктен біз кірмейміз кейбір мәселелерді. А олар жоқ, мына мағынасы деп шығарып алып келеді да. Ауыл бізге қарсы келіп атады. Діни сауатсыздықтың салдарынан қаншама шаңырақ шайқалып, айрандай үйіп отырған отбасылар ауыз біршілігінен айырылуда. Жат ағымдағылар алдымен қанатының астын алып, қамқорлық жасаған сымақтан тат, қолтықтан демейді, сүрінгеннің жанынан табылады. Осылайша ұнжырғасы түсіп жүргендер ет жақын туыстарынан гөрі соларды пір санауды жөн көреді. Сондықтан біздің басты міндетіміз жастарды қай жерде болсын өздерін сенімді ұстауына қол жеткізу дейді қалалық мешіттің имамы. Ағымдағылардың ең бетке тұтар, ең ілімді біз шейхіміз деп жүргендерін бәрін шақырайық, беттестірейік, сол жерде камерамен түсірейік, ақиқат жүзеге шықсын. Ілімімен сөйлесейік. Бастықтар мына ара бәрі сол ара сөзбен тартып алады ғой адамдарды. Мыналарда сондай ілім жоқ деп жатында. Мына біздің мықты ұстаздар шақырайық, беттестірейік. Сонда бұлардың бет қайтқанын шәкірттер көргеннен кейін өздері ақ бұл арқасынан жүргенін тастайды деп жатында. Е, бұл да бір ғалым емес екен ғой, біз бұны ғалым деп ойлап жүрсек деген секілді. Оны көзін жеткізу керек қой, бұның адасып жүргендіктеріне, олардың ілімі жоқ, ол ұстазының бол сондай бір ғалым кісі деп жүр ғой олардың арқасында жүргендер де мысалы. Әзірге жұртшылық сауысқанан сақ болуға тырысуда. Алайда қой терісін жамылған қасқырлар анталап жүргенде діни сауаттылықты әркез жетілдіріп отырудың артықтығы жоқ. Дінді тұғыр, иманды шамшырақ етіп ұстанған жамағат Алланың үйінеге 5 уақыт намазын оқып, имамдардан тәлім алуда. Ал ұстанымдары ұлт мүддесімен ұйыспайтын діни ағымдар тура жол тапқысы келген азаматтардың сеніміне селкеу түсіргісі келеді. Сондықтан да осы бағытта облыстық ішкі саясат және дін істері басқармасының мамандары мен имамдар бірлесіп маусым айынан бастап рухани жұтаңдықтың салдарынан өзге ағымның жетегіне ерген азаматтармен ауқымды жұмыстар жүргізуді қолға алып жоспарлап отыр. Саттар Есімбеков, Абай Құралбаев, Қазақстан Шымкент телеарнасы.